Алмасбек зейнетке шығу тойы. Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат, дос жарандар, көршілер, ауылдастар, сіздерді асқар тау әкеміз Алмасбектің зейнетке шығу тойына арналған ақ дастарқанымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз, мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2022 жылдың 12 қараша күні сағат 12.00-де басталады. Мекен жайымыз: Кеген ауданы, Сарытау мейрамханасы. Той ұйымдастырушы: жары және балалары. Сіздерді асыға күтеміз.